Ассалаумағалейкум, достар! Және бүгін біз мына жағдайды айтып кететін боламыз. Пиар жасамаймын ендігі әлі, себебі мен пиар көбейіп кетті, активность көбейіп кетті, сондықтан видео шықпай кетті. Бірақ Тұрар Лайф каналында видео шықты, ссылка в описании болады. Және де ендігәрі мен пиар жасамайтын боламын. Уже алты видео пиармен болуда, ал қалғандары просто такой. Бесеуі да пранк болған, бірақ алтауы пиар болған. Сондықтан мен, кешіріңіздер, пиар жасамаймын, кешіріңіздер. Шарттары өзгертілді, пиар жасамаймын.